Өткен тәулікте Газа секторы мен Ливанда Израильдің шабуылдарынан ондаған адам қаза тапты. 400 күн бұрын басталған соғыстың аяқталар түрі жоқ. Тель-Авивте оны тоқтатуды талап еткен шеру өтті. Оған талай адам қатысқан. Тақырыптар Стан Рысбек жалғастырады. İzrail tırgındar çirge şıp Gazada atısı toqtatıp kepildegilerde bosatıp talep etti. Ayta kese Hamas pıldır Kazan'nın 7'sinde İzrail'e şabul jasap, 1200 adamda mert kılıp 250'den astamın Gaza kalıp ketti. Sodan beri 400 gün ötüpti. So today is the 400 day. Kepildegilerdin tutkunda otırganına 400 gün boldı. Әйелдер, ер адамдар, 86 жастағы ата, 1 жасар бала, олар осы күнге дейін Хамастың жерасты туннелінде отыр. Тағы бір қаһарлы қысты сонда өткізуге мәжбүр. Оларды аман-есен қайтарудың бір амалы атысты тоқтату туралы келісімге келу. Соғыс аяқталып, кепілдегілер үйіне тез оралса екен. Израиль болса Газа секторындағы шабуылын жалғастырып жатыр. Соңғы мәліметке қарағанда осы 400 күнде 43600-ден астам палестиналық қаза тапқан. Сол құрбандардың 30-ы өткен тәулікте Газаның солтүстігінде екі үйге ракета тигенде опат болды. Маған Алланың құдіреті жеткілікті. Жаратушы оларға жазасын береді. Бұл нағыз қырғын. 30 шахид барлығы бір жерге таң намазын оқу үшін жиналғанда жан тәсілім етті. İzrail Hamas соғысын қашан тоқтары белгісіз. Катар үкіметі болса, тараптар атысы доғаруға шын ниет танытқанда ғана келіссөздердің жалғасатынын мәлімдеп отыр. Ал Ливанның Алмат қаласында Израильдің шабуылынан 23 адам өлді. Олардың жетеуі балалар. İzrail бұл мемлекетте Хезбола жасақтарымен шайқасып жатыр. Хезбола Хамасты жақтап былтырдан бері еврей мемлекетіне мыңдаған ракета жаудырған. Арсен Нұрбек, Аршын Ахмет, Қазақстан ұлттық телеарнасы.